Алматыда математика, физика және информатика пәндерінен 10-шы халықаралық Жәутіков олимпиадасының ашылуы өтті. 10 жыл қатарынан осы жарыста жақын және алыс шетелдердің мамандандырылған үздік мектептері мен мықты командаларының жекелеген рейтингтері шығады. Биылғы олимпиадаға әлемнің 17 елінен 57 команда қатысады. Халықаралық қазылар құрамында 8 елдің ғалымдары отырады. Олимпиадаға қатысушылардың қатары да жыл сайын көбейіп келеді. Биылғы жарыста 390-ға тарта қатысушы 5 күн бойы бәйгеге түсіп, 18-ші қаңтарда жүйріктер анықталады. Ал жеңімпаздар Назарбаев университетінің грантына ие болмақ. Ең бастысы, бұл олимпиаданың арқасында бәсекеге бейім жастарды іріктейміз, дейді ұйымдастырушылар. Біз бүгін міне қуанып айтып отырмыз. Еш бір мемлекетте осы Совет одағының шеңберінде бұндай үлкен олимпиадалар осы халықаралық деңгейде жүргізіліп жатқан жоқ. Сондықтан міне нәтижесі, енді бүгін біздің балалар тек қана өзінде Қазақстанда ғана емес, а көптеген халықаралық деңгейде өздерінің көрсеткіштерін көрсетіп жатыр. Мен физика пәнінен қатысып отырмын. Мақсатпен бұл олимпиаданың берері көп. Бұл дүниежүзілік деңгейлі олимпиада, әр елден келіп жатыр. Бұл Қазақстанымыздың дарынды балаларына деген үлкен келешек өмірге үлкен бастапқы жолды ойлаймын.